мен бақыт жамалақын қызы қазақстан азаматымын қытайдың үлі қазақ Аптоном облысы тарғыватай аймағы дөрбілжін ауданында туылған. дөрбілжін ауданы ламажау ауылы қарасу қыстағындағы жәйілімдік жеріміз темір жолға тура келгендіктен 2017 жылы үкімет меншігіне алып он сегіз мың үш жылға үш рет төлеп төлем беретін болған осы ақшаны ламажау ауылдық үкіметі мемлекеттен ақша бөлінгеніне қарамастан әлі бермей отыр қазір өскемен қаласы жиырма сегізінші тұрғын аудан нұрбесік 3 үшінші үйде тұрам. мен халықаралық ұйымдардан осы ақшамды өндіріп беруді сұраймын